рулевой колонканы жаңа чешіп, ана несін ауыстырдым. Ешқандай стук ештеңе жоқ. Мен біткен кезде тақылдайды, тақ етіп. Ана яғым кішкентай люк ұстасаң да тақ етіп жаңа ойнайтын бар ғой, кәдімгі секіріп. Сондай болатын. Ешқандай қиындығы жоқ, шынын айтқанда. Өздеріңіз ауыстырып, өздеріңіз сала бересіздер. Жаңа 3 болтын шешесіз. Болды, басқа ешқандай қиындығы жоқ. Тамақ үстіп бұрған кезде тық етіп дауыс естеді, тық етіп. Біткен кезде міне тұқ қатты естілетін дауыс. Осы 11-ші жылдан 16-ші жылға дейін. Енді ар жағында бізді М-ді кузов, жаңа А-ды кузовта бәрі бірдей болады, электронды ғой. Қиындығы жоқ, ешқандай өздеріңіз істеңіздер болады.